Заңсыздық, тәртіпсіздік, мәдениетсіздік елді жарға жығады. Мұндай жағымсыз үрдіске бүкіл қоғам болып қарсы тұруымыз керек. Ал тәртіпке бағынған қоғам өркениетті болады. Құқық қорғау органдарының басшыларымен кеңес өткізген президент осылай деді. Осы ретте саяси сарапшы Ерлан Ахмади әділетті Қазақстанда тәртіп пен заң идеологияның өзегіне айналу керек деген пікірде. Яғни демократияға бет бұрған елде заң үстемдік етуі шарт. Осы бағытта жұмысты күшейтуге қоғам болып атсалысу керек. Демократиялық мемлекет құрамыз дегенде біз Батыс Еуропаның ақыштың заңдарын қараймыз. Сонымен қатар мүмкін дамыған мысалы Оңтүстік Корея бар, немесе Жапон мемлекеті бар, дәстүрлі мемлекеттер. Оларда бұл мәселе қалай шешіледі? Оларда мысалы азиялық мемлекеттер, яғни менталитетке, біздің менталитетке ұқсас мемлекеттерде бұл қалай мәселе шешіледі? Тек қана бір елді ғана мысалға келтірмей, Еуропаны, Азияны бірге қарап, саралап, біздің менталитетімізге, біздің дәстүрімізге, біздің заңдарымызға сай келетін бір жолын тауып, бір өзгерістер енгізу керек деп ойлаймын.